тұран жолбарысын қазақстан аумағында қайта жерсіндіруісі 2026 жылы басталады мұндай жоспар Самарханда өтіп жатқан жабайы жануар түрін сақтау жөніндегі халықаралық конвенция отырысында айтылды ежелден тұран атырабын мекен еткен жолбарыс тұқымы көп ұзамай қайта пайда болады қазақстанға 2026 жылы табиғаты жағынан ұқсас саналатын амур тектес жыртқышты әкелу көзделіп отыр ол біздің өлкеге жерсінген соң тұран айналат.